Досым, сен құр отырмай, каналымызға тіркеліп, лайк басу арқылы 30 подписчикке тезірек жеткізіп жіберейік. Ендеше, достар, біз өзіміздің керемет видеомызды бастаймыз. Ё-моё, жақсы ұйықтап алғансың ғой. Ё-моё, че там, далада не болып жатыр екен, а, достар? Достар, қарап жүрейік. Ема, дала деген бүгін керемет қой, тура бір әдемі болып тұр ше күн деген бүгін далада деген. Ё-моё, в общем, амандасып кетейін достармен. Ассалаумағалейкум, достар, сіздермен бірге мен, Джонни. В общем, қалайсыздар, достар? Бүгін мен осындай шағын ауылда жүрмін, яғни осы ауылда тұрамын достармен. Че там, қалдарыңыз қалай? Осы ауылда мен видеоларды монтаждап, барлығын істейтін боламын. Яғни, достар, бұл менің өзімде тұратын ауылым, яғни осы жерде мен тұрамын ылғи, осы жерде мен өмір сүремін. В общем, короче, достар, осы ауылда енді біраз күн тұрдым мен, енді тағы да тұратын шығармын енді. В общем, достар, енді не істеймін? Сіздерге мына ауылды кішкене таныстырып жіберейік. Мынау менің егінім, бірақ бұл егінге мен алуға әлі желание жоқ, әйтпесе әлі вообще қыс келе жатыр, бірақ алу керек еді негізі, бірақ сосын аламын, достар. А, тоқта, мына жақта екеуі қалыпты. Мында, мында салсайын. Болды, достар, барлығын сап болдым. Мына есік жаба салайын. И вообще, мына жақта менің жительдерім бар. Че там, житель, не істеп жүрсіз, қалайсыз, жағдай қалай, жағдай қалай деген ғой. Мал, неге ұрасың? Кетші ұрма. Ё-моё, боқтап тастады ғой. Е, братан, не болды? Е, менің жұмысым жоқ, бара берші сен. Мә, достар, қазір жительдердің бәрінің жұмысы жоқ қой. Қазір ана жақта мен, мынау байдың үйі, бай жительдің үйі, мына жаққа барайыншы мен. Ё-моё, че там? Е, братан, қалайсың, е, житель? Е, қалайсың, Джонни? Че там, не істеп жүрсің? Е, сол ғой, тірлік бірліктермен жүріп жүргенмін ғой. Е, сен заттар алмайсың ба менен? Күшті заттар бар ғой менде. Қой, сенде күшті заттар бар ма, не? Кәне, көрейін ба? Е, рас, көр, көр, міне, қалтамда. Қойшы, рас па деймін, жігітше ма? Ема, сен андай броня сатасың ба, не? Ема, айта, ну қазір, братан, сен кеш кетіп қалма, мен қазір немді алып шығамын, изумрудымды алып шығамын. Ё-моё, достар, мына жақта ана не сатайын деп жатыр ғой, керемет кожаный куртка. Давай, давай, мынаны алып алайық. 18 изумруд, енді арзанға беретін шығар енді мынау енді. Е, братан, міне, алмазымды алып, ой, изумрудымды алып кеттім. Міне, братан, кел, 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 міне. А, жеті изумруд па, не? Жарайды, братан, осы жарайды маған. Давай, тағып алайық, достар. Ё-моё, әдемі болып кетті, ә, мен. Е, қараңыздар, достар, йохо, е, новый костюм алып алдым мен. Ё-моё, че то әдемі ғой мынау деген, ұнап жатыр маған. Изумрудым бар енді. В общем, мынандай костюм киген де арманда, кимеген де арманда ғой. Достар, енді сіздерге, в общем, жительдерді таныстырдым, үйді таныстырдым, мен нені таныстырарымды білмей жатырмын өзім де. Вообще, мына, а, достар, мен магазинге баруым керек еді, түскі асқа тамақ жоқ қой менде. Қазір магазинге барайын. Е, алло, братан, міне, келдім, келдім. Че там, не істеп жатырсыз, братан? Е, қалайсың, Джонни? Сен че там, не алатын болдың? Е, братан, ё-моё, анау кожаный курткаңызды сатасыз ба, не? Жарайды ендеше, братан, мына кожаный курткаңыздан біреу алсаңызшы, иә ма? Иә, иә, ала бер, ала бер. Қазір, братан, міне, кожаный курткаңыздан біреу алып жіберейін. И мына төрт изумрудқа мен төрт нан аламын. Мініңіз, төрт изумрудқа төрт нан аламын. В общем, нан, міне, нан деп жазылып тұр екен. Давай, төрт нан алып алайық. Екеу, үшеу және, ой, бәрі алынып кетті ғой. Жарайды, барын былай кигізе салайық, бүйтейік те, хоба, 26, 15, 9, 5 және кішкене бір тал. Давай, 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 ойбай, оп, төрт болды. Ана қолымызға ұстаймыз. Міне, братан, житель, братан, міне, ұстадым, міне. В общем, алдым төрт нан, өзіңіз көргендей. Нанды да киіп алайық, әдемі болып кетті, ә, барлығы. Достар, осымен видеомыз аяқталды. Видеомызға лайк басып, каналымызға